Қазақстан полициясы күні тәртіп сақшылар қызметкерлері мен полиция ардагерлерінің еңбектерін ескеріп, оларға ризашылық пен алғыс сезімдерін білдіру күні. Шараға жиналған тәртіп сақшылар қызмет бабын орындау барысында қаза тапқан әріптестерін еске алып, бір минуттық үнсіздік жариялады. Музей қызметкерлері шараға мамандандырылған күзет басқармасының 2-ші батальонының жас полицейлерін арнайы шақырды. Осы жастар, жастарға үлгі болсын деген. Енді қаншалықты бұл кісілер енді жас болса да осындай төз өтіндік жолға түсіп, осындай күзет қызметкерлері жаңағы МВД, ГОВД, біздің төтенше жағдайлар басқармасының бәрі қиын, өте ауыр, күрделі жұмыс жасайды, атқарады. Осы жұмыстарын жастар кейінгі өсіп жатқан ұрпақ бағаласа, бағалай білсе, сыйлай білсе, осы полиция қызметкерлерін ерен еңбектері жана берсін, арқашан жұлдыздары кеудесінде жарқырасын, қайда жүрсе де жолдары жасық болсын тілегіміз келеді. Азат Хабдулин аталмыш күзет басқармасында 12 жылдың шамасында еңбек етеді. Бүгінде ол взвод командирінің көмекшісі. Осындай жиналыс жаңағы ұжымдар арта берсін. Бүгінгі әріптестерін Қазақстан полициясымен құттықтаймын өзін. Осындай ұйымдар көп бола берсін. Музей қызметкерлері полицейлерге мерекелік концерт қана дайындамай, түрлі қызықты ойындар да қарастырған. Әйгілі поле чудес ойынына атсалысқан тәртіп сақшылар, сондай-ақ жастар орталығының өкілдері ұйымдастырған квестке де қатысты. Шара барысында түрлі сұрақ-жауап ойындары да болды. Бір сөзбен айтқанда, музей қызметкерлері полицейлердің бір сағатқа болсын ауыр қызметтерінен көңілдерін аулауға тырысты.